Turan. Turiş. Bonjour Turiş. Gel. Gel, gel, gel Turan. Gel, gel, gel. Selamun aleyküm. Adım Engin Adil Altunay. Türkiye kalasında, İstanbul'da doğganım. Енгиннің ата-бабасы Шығыс Түркістаннан тау асып, тас басып, тағдырлы көшпен Түркияға жетеді. Заманында бабалары Қытайдың Баркөл деген жерінде тұрған. Әрине, қаралы көш бірден Түркияға жеткен жоқ. Ары басып алдымен Пәкістанға табан тіреген. Жол жөнекей өлім жетім өте көп болады. Аштық пен суықтан қаншама қазақ қырылып қалады. Тірі қалғандары Пәкістанда тұрақтайды. Енгиннің әкесі сол жақта туған. Түркияға келгенде небәрі 3 жасар бала болады. Көп детайны білмеймін, чүнки әкемді мен бүгін шығысына дейін білмеймін. Мен атамның қолында өстім. Мен 5-6 жаста болғанда атам қайтыс болған. Ол да әкеме көп ештеңе айтпаған болу керек. Сондықтан әкемді нақты білмейтін. Бар білетін жолда көп кісі өліп кеткен. Пәкістанда қазақтардың көбі жұмыс істей қоймаған. Өйткені істейтін жұмыс та болмаған. Атам ол жақта сол елдің тілін үйреніп, 10 жылға жуық аудармашы болған. Менің атам мына жерде традиция жасап деген. Ордық аталарымыздан қазақтардың арасындағы көз ашық Халифа Алтай деген ағамыз жан жаққа өтініш ретінде бізді қай мемлекет өзінің қанатының астына ала алады екен деп хат жазады. Содан Аднан Мендерис қазақтар бұл біздің бауырлас ел деп Түркия қалдыртады. Сөйтіп аталарымыз Коньяға келген. Оның өзінде ұзақ жол жүрген көрінеді. Коньяға келгенде Түркия үкіметі қазақтарға егістік жер берген. Біраз жылдар сол жерде жұмыс істеген. Бірақ бәрібір жағдайлары болмапты. Бәрі біртіндеп Стамбулға қарай жылжи бастайды. Содан қазақтар Стамбулдың Зейтін Мұрын және Гүйнешілі деген екі үлкен ауданына қоныстанды. Қазір сол жерде қазақтар көп. Стамбулға келген соң, олар қазақтың көне кәсібі тері илеп өңдеумен айналысады. Алайда ол кезде Түркияның да экономикасы тұралап тұрған кезең еді. Сөйтіп күнкөріс қамымен қазақтар ақырындап Еуропаға жылжи бастайды. Түркияда тұрақтап қалғандар да көп. Бұл деректің барлығы сол қазақтардан естігені ғана. Атасы да сол қиын күндерді еске алғысы келмеді ме, өткен күндер туралы көп айта бермейтін еді. Енгиннің өзі 1976 жылы Түркияда туған. Әке шешесі көппен бірге жұмыс іздеп алдымен Германияға, кейін Францияға кетеді. Енгиннің өзінен 2 жас үлкен ағасы екеуі туыстардың қолында қалады. Түркиядан Германияға әкемнің әпкесі алдырды. Ағам екеуміз келдік. Мұнда 6 ай тұрғаннан кейін Кёльн деген қалаға бардық. Ол жақтан ағашыларым бар болатын. Соның қолында біраз тұрдық. Содан кейін ол кісі бізді машинасына салып ап, осы Францияға қарай өткізді. Әке шешем ол кезде Парижге жұмыс іздеп кеткен. Мен 13 жаста, ағам 15-те болатын. Ұмытпасам 1989 жыл болу керек. Шекарадан өткенде көлікте тығылып жаттық. Үстімізді жауық қойды. Сөйтіп әрең дегенде өттік. Бір сағаттай жаттық ау. Бір сөзбен айтқанда қашып келдік қой. Францияға келгенде ең қызығы, Енгиннің басқа да бауырлары бар боп шығады. Енгин мен ағасы бұл туралы естісе де, балалықпен мән бермеген. Інісі мен қарындасы Парижде туған еді. Олар да біраз уақытқа дейін Енгин мен ағасын бөтенсіп үйренісе алмайды. Екеуі әке шешелерін қызғанып біраз әлек салады. Біз үйде 4 баламыз. 3 ұл, 1 қыз. Менен үлкен 1974 жылғы ағам бар. Бір інім бар. Ол 36-да. Және қарындасым бар. Ол 86 жылғы. Атам 1982 жылы қайтыс болған. Апам Бертін 2005 жылы өмірден өтті. Әкем бірінші қайтыс болды. Ұлының өліміне шешесі шыдамай, артынша 3 айдан кейін ол да өмірден өтті. Енгин Францияға келген соң 1989 жылы мектепке барады. Бірақ тіл білмегендіктен 6 айдай француз тілін үйренеді. Орта мектепті бітірген соң бірден жұмысқа тұрып кетеді.
Өзі сән саласына қатты қызығатын. Тігін тігіп сол салада біраз жұмыс жасайды. Бірақ кейін мамандығын түбегейлі ауыстырады. Инженер электрик болады. Қазір метрода істейді. Жұбайы Құралай Қазақстанның қызы. Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай өңірінен. Енген Құралаймен Түркияға барғанда танысады. Тағдыр қосып, екеуі отбасылы болады. Недегі Анталиядағы Ақтеңіз университетіне түрік әдебиетінің докторлық оқуын бастаған болды. Сол жылдарда 2017 жылдары еңгенмен таныстым. Яғни Стамбул қаласында танысқан болатынбыз. Стамбул қаласында енді халықтың хабардар ғой. Зейтінмұрын деген Стамбулда үлкен бір район бар. Ол районда кезінде Алтайдан көшіп келген қазақ біздің қандастарымыз өмір сүреді. Қазақстаннан келген екінің бірі аттың басы сол Зейтінмұрынға барып тұрады. Сол себептен енді мен де оқып жүрген бір әгі елін сағынып жүрген қыз ретінде қазақтың әгі өзіне қажетті еті мен сүт қосылған шайын сағынған кездерде барып келіп жүретін районым еді. Негізі Түркияға жазғы демалысқа барғам. Сол кезде Құралаймен таныстым. Менің нағаш ағамның үйіне қонаққа келіпті. Басында жай сөйлесіп жүрдік. Кейін көңіліміз жарасты. 2018 жылы ол бір жолата Парижге көшіп келді. Сол жылы отбасын құрдық. Дүрілдетіп той жасадық. Келген кезде енді Париж, Франция деп не қыласыз ғой енді, Европаның ортасында бір кіндігі болып тұрған Париж деп. Маған аса ұнаған жоқ. Әрине өзімнің еліме ештеңе жетпейді. Сіздер мысалы келіндік етінді былай сырттан бір келіп көріп кеткен кезге Париж керемет сияқты болып тұрады да. Ал былай өмір сүрген кезде адамға жай бір қарапайым өмір сүріп жатырмыз. Сөздің ашығы иә. Енген мен Құралайдың бір ұлдары бар. Тұран қазір бір жасқа толып қалды. Енген баласының буыны бекіп белі қатпаса да қазірден бастап қазақылықты бойына сіңіруге тырысады. Аяғын басқан соң енді тұсауын кеседі. Тұранды туа салысымен бесікке бөлеген болатын. Бесікті неде Қазақстан Республикасының елшілігінде мұрагер Сауранбаев деген азамат дипломат болып қызмет еткен. Сол кісі өзінің балалары дүниеге екі баласы келген жарық дүниеге осы шықты. Сол балаларын жатқызыпты, кейін Қазақстанға енді қайтты, ол кісі қызметі бітті. Сонда маған сыйлап кетті. Бұл сізді жатқызарсыз деп. Ұлым туғанда қазақы дәстүрмен шілдехана жасадық. Қазақ болған соң жүрегіңде әйтеуір өзінің салт дәстүрін, ғұрпын біліп өссе екен дейсің ғой. Бұл жақтағы қазақтардың бәрі балаларына қазақша бір нәрсе үйретсем деп жүргендер. Мен ұлтшыл болмасам, қазақы болмасам, қазақ қызына үйленбес едім. Басқа ұлттың қызына үйленуге де болатын еді. Бірақ өзім тек қазақ қызына үйленем деп мақсат қойғам. Мұны қазақшылығым деп білем. Туған деген ит екен, күті долы бұл екен. Туған деген ит екен, күті долы бұл екен. Браво! Машаллах! Енген мен Құралай үйде түрік тілінде сөйлеседі. Қазір енген өзі қазақ тілін үйреніп жүр. Кішкентай кезінде бойына сіңіріп алмағанына іштей қынжылады. Сондықтан баласының болашағы үшін ана тілін меңгеріп жүр. Атам ғана бізбен қазақша сөйлесетін. Бірақ атам ерте қайтыс болды да өз тілімізді дұрыс үйрене алмадық. Үйде де түрікше сөйлесетін біз. Қазақ тілін бізге ешкім үйретпеді. Әр жерден естіген қазақша бір екі ауыз болмаса, тіл білмейміз. Тойға барғанда ағалар ән айтады. Солардан бір екі сөз естиміз. Құлақпен қармай үйренген жаман қазақшамыз бар. Қазақстанға енген екі рет барып қайтқан.
соңғы рет 5 жыл бұрын келіп кетіпті. Бір айдай ата мекенді аралапты. Түркиядан ата жұртқа көшкен дос жарандармен кездескен. Алматы мен Ақтөбеге жол түсіпті. Алматының сұлу табиғаты мен апорт алмасының иісін ұмытпапты. Ақтөбенің тарысының дәмі таңдайымда әлі жүр дегенде оның көзінен ата жұртқа деген сағыныш байқадық. Кетидоры бакеке, туран дегенитке, кетидоры бакеке. 15 жылдай болды, Париждің метросында түнгі ауысымда жұмыс істеймін. Оған қоса, қазақ қоғамында есеп-қисап жұмыстарына жауап берем. Өтетін іс-шараларды фотоға түсіріп, оны әлеуметтік желілерге жүктеу де менің мойнымда. Жалпы біздің Париждегі қазақ қоғамы, Қазақстан Республикасының елшілігімен бірігіп, Наурыз мерекесін басқа да іс-шараларды өткізеді. Сондай шаралардан қалмай қатысамыз. Шетелге кеттік екен деп өзің ана тілін баласына енді мүмкін емес қой, меңгертпей тастау деген. Ата-аналардың бәрінің ішкі нелері сол ғой. Қанша шетел асып кетсе де өзінің ана тілін ұмытпасын дейді. Сол себептен сол жас бүлдіршін балаларға қазақ тілінен сабақ беретін. Кейіннен осы пандемияның уақытында Қазақстандағы отандастар қоры шетелдегі қазақ қандастарға арнап қазақ тілі курсын ашты. Яғни үлкен бір проект ол деген. Соның 2 жылдан бері несін, яғни осы жердегі оқытушылық қызметін атқарып жүр. Туған жердің қадірін шетте жүрсең білерсің дейді қазақ. Жүрек түкпірінде ата жұртқа деген сағыныш ешқашан сөнбейді екен. Елге бір рет келіп кеткені болмаса, өзге елде туған енгеннің де Туған жерден алысқа ұзатылған құралайдың да жүректерінде ата мекенге деген ыстық сағынышты көрдік. Әркімнің туған жер өзіне деп той. Әркім туған жер өзіне ғой әрине. Қазір енді еттің қызуымен кеп қалғандарымыз ғой. Жасылая келе қандай сезімдерге бой ұратынымызды әлі біле алмаймын, бірақ үлкен кісілердің айтуына қарағанда әркім өзінің туған жерін іздейді дейді ғой. Қонақ жайлылық. Қазаққа ғана тән сүйегіне сіңген қасиет шығар. Қазақты өзгелерден ерекшелеп тұратын да осы дәстүр. Үйге кісі келсе, ырыс береке келді деп сенетін қазақ, шетелде жүрсе де, бір-бірінің үйіне бас сұқпаса жүре алмайды. Франциядағы Қазақстан елшілігінің кеңесшісі Олан Мұхамметшин мен консулдық бөлімнің қызметкері Майра Сонғатқызы енгеннің шаңырағына келді. Майра Сонғатқызының дипломатиялық қызметте жүргеніне 20 жылға жуықтады. Ол консулдықтағы жұмысынан бөлек өзінің тағы бір миссиясын атқарып жүр. Қазақтың әнші қызы Ләззат Сүйіндікованың жоқтаушысы. Шетелде жүрген соң әдетте қазақтар бір-бірін іздеп араласып тұрады. Қызы Жұлдызбен бір мектепте оқыған Алуаны бұрыннан танитын. Анасымен де аз-кем аралас құраластығы бар болатын. Бірақ Алуаның белгілі әнші Ләззат Сүйіндікованың немересі екенін білмейтін еді. Жас тұрым, Алуа маған звондады, Марусын қатына менде осында әжем жерленген еді, соның басына барғым келеді. Сіз менімен бірге барасыз, мен барайын, ол кім? Менің әжемнің аты Ләззат Сүйіндікова дейді. А, саған. Мұны естіген Майра бастапқыда абдырап қалады. Не сенерін, не сенбесін білмейді. Өйткені қазақ ән өнерінің қарлығашы болған Ләззат Сүйіндікова бір кездері атағы жер жарған әнші еді. Ол қолына домбыра ұстап шыққан тұңғыш қазақ қыздарының бірі болатын. Мен өзім негізі ауылда
туғамын, ауылда өскөмін. Сол кезде Ләззат Сүйіндікова деген әнші, қазақ музыка өнерінің енді аңызына айналған адам болатын. Ауылда менен 4-5 жасында сол кісі біздің ауылға келіп, өлең айтқаны бар. Есімде қалғаны, ол кісі өзінің жанында қызын ертіп келген мен жасты. Есіме сақтап қалған сол ғой, мен сол ол городской ғой, біз енді ауылда өскен сол баламен ойнап, сосын әке-шешелеріміз сол кісінің өлеңін айтады. Майраның көз алдынан балалық шағы бір тізбектеліп өтеді. Көкшетау облысындағы Майлағаш деген алақандай ғана ауылда өсті. Әкесі Сұңғат би болмаса да би түсетін үй болды. Қонақжай еді. Жан-жақтан келген әнші, жыршы, күйші, биші бәрі осы үйге тоқтайтын. Босағасына бақ байланған берекелі шаңырақта әнші Ләззат Сүйіндікова да болған еді. Оның кішкентай қызы Майрамен қатарлас болатын. Қолында кішкентай қуыршағы бар еді. Сол кезде Майра қолына қуыршақты ең алғаш ұстағанын ешқашан ұмытпайды. Бала болса да бұл естеліктердің бәрі Майраның есінде мәңгі сақталып қалған болатын. Сосын Алуамен бірге осын айтты, осында апар жерден алыс емес, болын Биянкор деген жерде жерленген, бірге барайық деді. Осы май айында басына барып, енді білген үшін өзімізді Құран оқып, енді бірақ айтсақ, ол кісінің жерленген жері крестьян несі екен, зираты. Бірақ та енді барғаннан кейін бір таң қалғаным, осы ол кісінің туған жылы 1922 жыл екен. Бұл енді 2022-сі осы ол кісі осы жылы 100 жасқа толады екен. Бір кездері атағы дүрілдеп тұрған әншіге өзге елден топырақ бұйырғанына Майра іштей таң қалады. Сөйтіп басы бүтін осыны зерттеуге бел шешеді. Қазақстанда неге ол туралы ешкім білмейді, тіпті әнін де естімеген. Бұл жаққа қандай тағдыр айдап келді. Осылайша Майра зерттеу жұмыстарын бастайды. Ләззат Сүйіндікова 1922 жылы Қарағанды облысында туған. Белгілі ақын Маясар Жапақовтың қызы. Ол бала күнінен әнші болуды армандайды. Бірақ мектеп бітірген соң Қызылжар педагогикалық училищесіне оқуға түседі. Өйткені ол кездерде қыз баланы әншілікке бейімдей бермейтін еді. Тұрмысқа шығады. Кейін Көкшетау қаласында орта мектепте сабақ береді. Ел қатарлы бір қалыпты өмір сүріп жатады. Бірақ күнде өмірі күрт өзгереді. Сол кезде Жамбыл филармониясының директоры болған ақын Жұмағали Сайын Көкшеге келгенде, Ләззаттың әнін естіп, Алматыға шақырады. Жұбайы Нұрмәди Құсайынов екеуі 1947 жылы Алматыға келеді. Сөйтіп ән әлеміне бір жолата қанат қағады. Ол өнермен қатар өмірінде тең алып жүрді. Әнмен бірге бесігін қоса тербеді. 4 баласы болған, 2 қызы Айман Шолпан деген, 2 ұлы болған Асылхан Жұмахан деген. Сол Айман Шолпаны кезінде 70-ші жылдары бірінші Айман тұрмысқа шығып французға, осы Парижге келген екен. Онан соң бір 5-6 жылдан кейін Шолпаны да енді қарым-қатынаста болған шығар, осында бір француз жігітін кездесіп олда тұрмысқа шыққан, сосын 2 қызы осы жақта тұрып көптен бері, енді сол 70-ші жылдан бері тұрып жатыр ғой. Сосын мынау зейнетке шыққаннан кейін 80-ші жылдың аяғында білем осы Парижге келіп, осы қыздарының қолында, немерелерінің қолында өмір сүрген 20 жылдан астам тұрған екен осы жерде. Соның өзінде жүргенде мына Рен қаласына барып, сонда да ән шырқаған екен. Соның барлығын оқып, мен сондай әсер алдым. Ләззат Сүйіндікова табиғи талант болса да, 1954 жылы Алматыдағы Чайковский атындағы музыкалық училищеге түседі. Ол негізінен дәстүрлі ән орындаушылық шеберлігін қалыптастырған әнші болды. Көбіне ел естімеген халық әндерін орындайтын еді. 1989 жылға дейін Жамбыл филармониясында қазақ концертте әнші болды. 1989 жылы Парижде тұратын қыздарына кетеді. Ол ұлттық өнерге өз қолтаңбасын қалдырды. Әсіресе бір кездері халық жау атанған Сәкен Сейфуллиннің әндерін орындаған үшін көп жауапқа тартылған болатын.
көзі тірісінде бірде бір марапат мадаққа ие болмағанын осымен байланыстырады. Есінде қалғаны қазақтың киімі. Сондай әсем, мынадай басына киетін үкілі несі болатын. Мен есінде қалған бала ретінде. Сол ал енді Ләззат Сүйіндікованың әні. Ол кезде телевизор болған жоқ қой, тек динамик келді, ауылда радио болады ғой. Күнімен түнімен сонда айтылып жататын. Бірем Қазақстанның түпкір-түпкірінен ол кісіні бес саусақтай біледі. Биыл Еуропа қазақтары қауымдастығы маусым айында Парижде кіші құрылтай өткізді. Құрылтай аясында Франция мен Қазақстан арасындағы қарым-қатынасты нығайтуға арналған әлем бірлестігі құрылды. Сол құрылтайға шашу ретінде екі жоба жасалды. Біреуі Ләззат Сүйіндіковаға, екіншісі Мұстафа Шоқайға арналды. Енді мынау суретте Ләззат Сүйіндікова жас кезіндегі киімімен, ал енді сосын осы соңғы 20 жылын осы Парижде өткендіктен кейін осында ол енді өзінің немерелерімен бірге болды. Мына суретте Ләззат Сүйіндікова және оның жұбайы Нұрмади Құсайынов. Мынау алдарында отырғаны олардың немерелері Алуа, сосын Иран деген немересі бар. Ал менде мына жердегі суреттегі ол да Ләззат Сүйіндікова уже бертін келе немересі Алуамен Алматыда түскен екен. Мына суреттерді мен жанында кім бар екенін білмедім. Негізінде Қазақстанда соңғы сапарға барған кезінде концертте ме, может, ренде ме түскен сияқты, мына кісі уже енді бір 60-тан астам жасы кезінде түскен суреттері. Ал мына суретте Ләззат Сүйіндікова және оның қызы, скрипкашы Айман Балади, осы үлкен қызы мына суретте. Осы Парижде Сакрекер Монмартрда түскен суреті. Ал мынау енді мынау сурет енді кішкене кейінірек түскен жылдары 2004 білем. Ләззат Сүйіндікова өзінің бірінші шөбересі Александрмен. Мынау кішкентай енді француз азаматы ғой қазіргі. Мына жерде Ләззат Сүйіндікова осы ең бір соңғы барған Қазақстанға соңғы барған бір сапары кезінде өзінің келіні Қазақстан Республикасының енді суретшісі Раушан Манбековамен түскен. Кімнің демі қайда үзілерін ешкім білмейді. Ләззат Сүйіндікова 2009 жылы Францияда қайтыс болады. Оған туған жердің топырағы бұйырмады. Тек ұлттық өнерді дәріптеген ұлан ғайыр еңбегі ұмытылмаса екен. Сосын тағы да бір айтып өтетін жайт, енді мына өзімнің қазаған насихаттайтын, жақсы білетін әншіміз Қайрат Байбосынтың айтуынша, Ләззат Сүйіндікова мына осындай гастрольдік неде жүргенде, сапарларында жүргенде халық әндерінің қорын жасаған адам. Сол кісінің айтуы бойынша, мына репертуарында ең көп қазақ әндерінің қоры сол Ләззат Сүйіндікова. Ол енді мүмкін радиода қазір жазылып қалған шығар, бірақ менің өзім естуім бойынша көп әндері ұмытылыпта қалған сияқты. Сосын ол кісінің көп әндерінің ішінде ол ойындайтыны Қасым Аманжоловтың өлеңінде бір сондай несі бар. Қай жерге жерленетінді білмеймін деген. Сол жазылғандары бар, мен Алуадан бір 20 шақтысын өзіме жазып алдым. Соны естігенде кәдімгідей жылағым келеді. Осы басына келіп отырған сіздер елден келген сіздер біріншісіндер, елдің дәмін, иісін көңілін әкелген сіздер болып тұрсыздар. Мен ойлайым, бүгін Ләззат апайымыздың енді аруағы жерде бір аунап түсті дейді ғой қазақтар. Солай. Қазақ жерінде өсіп, қазағым, елім, халқым деп аңсаған, әнін шырқаған қаншама елге деген құштарлығы көп болған негізінде. Енді тағдырдың жазуымен осы бұйырған топырақ осы жерде ғой. Мына жерде французша жазылыпты «Репоз дан ла люмьер дивин» деген. Енді қазақша айтқанда жаның жаннатта болсын деген. Осы жерде бұйырып тұр. Енді жаны жаннатта болсын, ұрпақтарына қалған бақыт.
дәулет берсін. Шешемнің басына барып та қызметке сияқтымын. Енді бұлай шақарасам, енді жастары да бір ғой, бірақ та енді ол кісі осы жерде жатқан Ләззат апай маған бүкіл қазақтың аналарын көрсетеді осылай. Келесі бағдарламада көретіндеріңіз. Сәлем Қазақстан, менің атым Шыңғыс Хан Қазақстан. Және менің офисіме қош келдіңіз. Бұл велосипедті малаймуши отбасылардан да балаларға береміз. Испандықтар өздерінің сол ата-бабаларын есіне алғысы келсе, бұлар ана церковьтеріне, шіркеулеріне барады. Ал енді үйде де жеті шелпе пісіріп, біз құсап ондай жасамаймыз. Әр қазақтың үйінде Абай атамыздың кітаптары бар болу керек деп ойлаймын. Мам, пап, Ақмарал, мен сендерді жақсы көремін, сағындым. Амстердамға келіңдер. Қария жасымды отанымда өткіземін деп ойлаймын.